Осы жылдың 15 февраль күні Кегелі районындағы Ақтоба ауыл пұқырлар жиынында жаслар форумы болып өтті. Форум шеңберінде бірқатар ләждар өткеріліп, бұл хақында кәсіпесіміз толық мағлұмат береді. Бес баслама махаллиде сурен астында өткерілген бұл форумда район хакімі Дәулет Мұрат Өтемұратов құтлықлау сөзіменен ашып берді хам, Ақтоба ауыл пұқыралар жиынындағы жаслар жетекшісі Жақсылық Байназаров сөзге шығып, форум шеңберінде өткерілетуғын бірқатар әләжларда қатнасушы жасларға аумет тіледі. Форум аймақ жасларының саламатлығы үшін 5000 қадем жойбарыменен басланды. Өткерілген форум шеңберінде бірінші салы кәсіп өнер мектебі ымараты алдында мемлекеттік қызметкер орайы тарапынан махаллиде тұрып барлық қызметкер атамасында қабыл Маресімі болып өтті. Жасылардың кітап оқуға болған қызығушылығын асыру, олардың пікірлеу қабілетін, еледе рауашландыру мақсетінде Закават интеллектуал мойны да өткерілді. Музыка хам көркем өнерге, мәдениет тарауына қызығушылығы бален жасылардың қабілетлерін жүзеге шығару, оларды қолап қуатлау мақсетінде бақсышылық хам суретлер таңлауының өткерілуі жасылардың өз қабілетлерін көрсетуіне ымканият болды десек қателеспейміз. Сондай-ақ IT тарауына қызығушы жасылардың бос уақытын мазмұнлы өткеру, тәжірибе алмасу мақсетінде ер балалар арасында киберспорт жарысы да шөркемлестірілді. Жасылардың спортқа болған қызығушылығын асыру, саламат тұрмыс тәрізін қалыптастыру мақсетінде спорт залында спорт волейбол түрінен хакім кубогы, сондай-ақ мини-футбол, стол теннисі, шахмат, шашка, армрестлинг түрлерінен де жарыслар өткерілді. Форум жұмағында болса, күн дауымында өткерілген таңлау хам жарысларға, белсене қатынасқан хам жеңімпаз болған бірқатар жасылар қымбат бахал сауғаларменен сыйлықланды. Сондай-ақ районлық мәдениет бөлімі тарапынан шөркемлестірілген гала-концерт бағдарламасы жиналғандарға көтеріңкі көңіл кейпият бағышлады. Өзбекстан Республикасы президентінің 2022 жылы 19 январ күнгі 92 саналы қарарына тегер, әр бір махаллиде, яғни жасар жетекшілері лауазымы енгізілді. Бұл Кегелі районында әр бір, яғни 16 мәкан һәм ауыл пұқыралар жиынында жасар жетекшілері бүгінгі күнде өз жұмысын басылады. Жасар жетекшілеріне тегерден соң қарарда көрсетілген 6 бағдар бойынша жасардың бос уақытын мазмұнлы өткеру, һәм де 13 түрдегі жәрдем бойынша олардың ұсынысына тегер жәрдем берілуі сол нәзерде ұсынылған. Бүгін әмне Кегелі районының Ақтоба ауыл пұқыралар жиыны аймағында сол жасар жетекшісінің басламасы менен сол аймақтағы жасылардың бос уақытларын мазмұнлы өткеру мақсатында ерте таңнан басталып бірқатар таңдау һәм әләжларға старт берілді. Бұл тикарынан Агробанк ғимараты алдынан сол кәсіп өнер мектебіне шекем қаралықта 5000 қадем жойбары басталған болса, осы жерде ашылу мәресімі болғаннан кейін шахмат жарысы, киберспорт жарысы, хакім кубогы, яғни волейбол жарысы, мини-футбол жарысы, һәм де бақсылар таңдауы, спорттың күрес түрінен таңдаулар өтпекте. Әлбетте, бұндай таңдаулар әрбір аймақта, әрбір ауыл һәм мақам пұқыралар жиынында кезек-бе-кезек мәнзілі түрде өткеріп барылады. Себебі, әрбір жастың бос уақытын мазмұнлы өткеру, яғни сол бір күнде бір әләж жойбары шеңберінде жасылар жетекшілері әрбір жаспенен жеке кездесуде бір өз жұмысларын алып барады. Һәм де бүгінгі күнде Кегелі районындағы жасылар жетекшілері жасылар балансын қалыптастыруменен біргелікте сол хатлау жұмысларын да алып барып отырды. Бұл хатлау жұмыслары да бүгінгі күнде Кегелі районында әрбір жетекші сол машқалалы жасылармен істесу бойынша бір өзінің бір жеке түрдегі сәулетлерін алып бармақ. Редактор